Сәлеметсіздер ма? Бүгін күннің тақырыбы қатарлар, оның ішінде сандық қатарлар тақырыбын өтеміз. Ал негізгі анықтамаларға тоқталайық. У1, У2, У3 тағысындағы УН сандық тізбегі берілсін. У1, У2, УН тізбектің құрайтын сандардың қосындысын сандық қатар деп атаймыз. Мұндағы УН қатардың жалпы мүшесі деп аталады. СН арқылы алғашқы Н мүшесінің қосындысын белгілесек, бұл СН қатардың енші дербес қосындысы деп аталады. Яғни S1 болса, O1-дің өзі болады. Бұл бірінші дербес қосындысы деп аталады. S2-ге тең болса, ол S2 те O1 қосы O2 болады. Ол екінші дербес қосындысы деп аталады. Сонымен екінші, үшінші, төртінші тағысындағы енші дербес қосындыларын құруға болады деген. Осы құрылған дербес қосындылардың S1, S2, SN дербес қосындылардың ақырлы шегі бар болса, онда қатарды жинақты қатар деп атап, S санын қатардың қосындысы деп атайды. Және былайынша жазылады. Егер бұл шек табылмаса, онда қатар жинақсыз қатар деп аталады. Мысал келтірейік. Еселігінің абсолют шамасы бірден кіші болса, онда геометриялық прогрессия мүшелері қосындысынан тұратын қатар жинақталады. Бұл кезде ол қосындысы өзімізге белгілі S-тен болады, A бөлінген 1 минус Q мен анықталады. Егер еселігі геометриялық прогрессияның абсолют шамасы бірден үлкен несе тең болса, онда бұл қатар жинақталмайды. Екінші мысал келтірейік. Мұнда қатар берілсін, бірінші мүшесі бұлай жазылған, екінші мүшесі бір бөлінген екі көбейтілген үш тағысын тағы. Осыны жинақты болар ма екен, жинақты болмас па екен, соған зерттейік. Жалпы мүшесі ON, ол неге тең? Бір бөлінген N көбейту N плюс 1-ге тең. Бұл бөлшекті біз мынандай айырым түрінде жазуымызға болады. Сонменен O1-ді мынандай айырым түрі жасақ, У2-ні мынандай айырым түрі жасақ, тағысын тағы жасақ, мынау бірінші мүшелері мен екінші мүшелерінен бастап барлық мүшелер қысқарып келеді де, ең соңында қалатын мүше 1 минус 1 бөлінген N плюс 1 болып қалады. Енді осының енді шексіздіктен ұмытылғандағы шегін табатын болса, онда S1-ге тең болады екен. Яғни бұл қатар жинақты қатар болып табылады екен. Енді қатардың жинақтылығының қажетті шартына тоқталайын. Егер де берілген қатар жинақты болса, онда оның жалпы мүшесі ON шексіздікке ұмтылғанда шегі 0-ге тең болады жалпы мүшесінің шегі. Ал егер де жалпы мүшесінің шегі N шексіздікке ұмтылғанда 0-ге тең болмаса, онда қатар жинақсыз болады. Қатардың жинақтылығының қажетті шарты оның жинақталуын жеткілікті шарты бола алмайды. Мысалға, жалпы мүшесі косинус 1 бөлінген N болатын қатарды алайық. Бұл жинақсыз, өйткені N шексіздікте ұмтылғандағы оның жалпы мүшесінің шегі 0-ге тең емес. Сондықтан бұл жинақсыз. Енді мынандай қатарды қарастырайық. Жалпы мүшесі 1 бөлінген түбір астында N болсын қатардың. Енді бұның N шексіздіктегі ұмтылғандағы шегі 0-ге тең болады, бірақ та бұл жеткілікті шарт емес. Бұл жинақсыз, себебі оның дербес қосындылары шектелмеген. Дербес қосындыларын қарап отырсаңыздар, мынандай теңсіздіктен ол түбір асты N шексіздікке ұмтылғанда шексіздікке ұмтылады екен. Жинақталатын қатарлардың қасиеттері. Негізгі төрт қасиеттен тоқталайық.
Егер қатар жинақталатын болса, егер қатар жинақталатын болса, онда оның кез келген қалдығы да жинақталады. Берілген қатарға бірнеше мүшелер қосып, не одан бірнеше мүшені алып тастағаннан қатардың жинақтылығы өзгермейді. Егер қатардың барлық мүшелерін кез келген тұрақты санға көбейтсе, онда оны қатардың жинақталатыны өзгермейді. Ал қатардың қосынысы осы санға көбейтіледі. Егер де екі қатар берілсе, жинақты қатарлар берілсе, бірінші қатардың қосынысы S1-ге тең, екінші қатардың S2-ге болатын болса, онда жалпы мүшелері UN плюс минус VN болатын қатардың, ол да жинақты болады, олардың қосынысы S1 мен S2-нің қосынысы не айырымына тең болады. Қатардың мүшелерінің орын өзгертпей кез келген тәсілмен топтастыруға болады. Алынған жаңа қатар да жинақты және оның қосынысы сол сан болады. Басқаша айтқанда жинақталатын қатарда кез келген тәсілмен жақшаларды қоюға болады. Кері амал жақшаларды ашып жазу жалпы жағдайда дұрыс емес. Өйткені мынау қатар жинақты. Мындай қатар бірінші қатарының айырым. Бөлуге тең. Бірақ жақшаларды ашып тастасақ, оның жалпы мүшесі нөлге ұмтылмайды. Яғни бұл жинақталмайтын қатар болып қалады. Яғни қатардағы жақшаларды ашып, немесе қайтадан жақша құрып алуға болуға болмайды екен. Қатардың жинақталуының бірнеше белгілерін қарастырамыз. Бір ол жинақтылықтың бір Карши белгісі. Былай айтылады. Егер қатар жинақталатын болу үшін кез келген эпсилон оңқысан үшін сәйкес n нөмірі табылып, осы n нөмірінен барлық n және k натуралы сандар үшін үлкен болатын, мынау қосындының абсолют шамасы n плюс 1 табыстағы n плюс k мүшелерінің қосындыларының абсолют шамасы эпсилонның кіші теңсіздігінің орындалуы және қажетті және жеткілікті. Бұл қатар жинақталуының Карши белгісі. Яғни эпсилон санына сәйкес n саны табылады да, содан сол n санынан үлкен болатын барлық нөмірлер үшін мына теңсіздік орындалады екен. Мүшелері теріс емес қатардың жинақталу белгілері. Мүшелері теріс емес. Бірінші салыстыру белгісі. Егер де екі қатарлар үшін, берілген екі қатарлар үшін, бірінші қатардың ойыншы мүшесі, екінші қатардың ойыншы мүшесінен аспайтын болса, бұлар барлығы оң сандар болса, белгілі n нөмірінен бастап, мына теңсіздік орындалса, онда мына екінші қатардың жинақтылығынан бірінші қатардың жинақтылығы, ал бірінші қатардың жинақсыздығынан екінші қатардың жинақсыздығы шығады. Екінші салыстыру белгісін қарастырайық. Егер бірінші және екінші қатарлар үшін олардың жалпы мүшелерінің қатынасының шегі бар болса, енші шексіздіктегі ұмтылғанда, онда бұл қатарлар бірдей жинақты немесе бірдей жинақсыз болады. Д'Аламбер белгісін қарастырайық. Егер де берілген қатар үшін оның un плюс бірінші мүшесінің un қатынасының енші шексіздікке ұмтылғандағы шегі d бар болса, бар болсын. Егер d бірден кіші болса, онда бұл қатар жинақты болады. Егер d бірден үлкен болса, бұл қатар жинақсыз болады. Егер d тең бірге болса, онда берілген қатар жинақты немесе жинақсыз болуы мүмкін. Бұл жағдайда қосымша зерттеу қажет болады. Төртінші, Карши белгісі. Егер де берілген сандық қатар үшін жалпы мүшесінің енші дәрежелі түбір алғанда, енші шексіздік ұмтылғанда түбір K бар болсын, шек бар болсын. Егер K бірден кіші болса, онда берілген қатар жинақты. Ал егер K бірден үлкен болса, берілген қатар жинақсыз. Егер K тең бірге болса, онда берілген қатар жинақты немесе жинақсыз болуы мүмкін. Бұл жағдайда қосымша зерттеу қажет болады.
Келесі интегралдық белгі. Бұл Макларен-Каши-тің интегралдық белгісі деп аталады. Берілген f(x) функциясы теріс емес функция болсын, өспейтін болсын. X аргументтері бірден үлкеніне тең, мына плюс шексіздікке дейін интервалында үзіліссіз болсын. Бір f1 деген мәні u1-ге, x2 деген мәні u2-ге, n x n-ге тең болғанда мән u n болсын. Онда u1 қосу u2 тағыса u n қатарының жинақты болу үшін мынау интеграл меншіксіз интегралының жинақты болуы қажетті және жеткіліксіз. Интеграл бірден шексіздікке дейін интеграл астындағы өрнек f(x) dx. Негізгі жинақтылықтың белгілері осы 5 белгі болып табылады. Мынандай гармониялық қатар деп гармониялық қатар деп мына қатарды айтады. 1 қосу 2-ден 1, 3-тен 1, плюс 4-тен 1 тағысын тағы. Бұл қатар жинақсыз қатар. Өйткені мынандай Макларен-Каши интегралдық белгісін қарастыратын болсақ, интеграл 1 бөлінген x dx 1-ден шексіздікке дейін жинақсыз. Өйткені мынау dx бөлінген x ln x болады ғой. Ln x-тің жоғарғы мәні L шексіздікте шексіздік болады. L алу ln 1 0 шексіздік минус 0. Сонда шексіздік болады. Дәл солай 1 бөлінген n-нің альфа дәрежесі жалпы мүшесі болатын қатарын альфа 1-ден үлкен болғанда жинақты және альфа 1-ден кіші болғанда бұл жинақсыз болады. Жинақсыз болады. Жинақтылықтың Лейбниц белгісі. Бұл таңбалары кезектелген мүшелерінің абсолют шамалары монотонды кембері тізбек құрсын біздің тізбегіміз. Және шегі жалпы мүшесінің шегі n шексіздікке ұмтылған нөл болсын. Онда берілген ауыспалы таңбалы қатар жинақты болады екен. Бұл жинақтылықтың Лейбниц белгісі деп аталады. Сонымен таңбаларының кезектелген мүшелерінің абсолют шамалары монотонды кембері және жалпы мүшесінің шегі нөлге тең болса. Бұл қатардың жинақтардың Лейбниц белгісі. Егер осындай қатардың қосындысы S есептегенде, S-ден дербес қосындысын есептеумен шектеліп, ал қатардың қалдық мүшелерін алып тастасақ, онда S-ті S-мен ауыстырғандағы қателігінің абсолют шамасы қалдықтың бірінші мүшесінің абсолют шамасынан артпайды. Және таңбасы соның таңбасымен бірдей болады. Мынадай мысал қарастырайық, алтыншы мысал. 1 алу 1 бөлінген 2 квадраты қосу 1 бөлінген 3-тің кубы минус 1 бөлінген 4-тің 4 дәрежесі плюс 1 бөлінген 5-тің 5 дәрежесі. Қатары Лейбниц белгісі бойынша жинақты. Лейбниц белгісі. Енді шында да абсолют шамалары кембелі мүшелерінің қарап отырсаңыздар. Жалпы мүшесі n-нің n дәрежесі n шексіздікке ұмтылғанда шексіздік болады. Мына шегі жалпы мүшесі шегі нөлге тең болады. Таңбалар ауыспалы. Сондықтан бұл Лейбниц белгісі бойынша бұл жинақты. Ал егер біз осыны мысалы үшін төрт мүшесінің қосындысын алсақ, төрт мүшесін S4, 1, 2, 3, 4 мүшесінің қосындысын алсақ, онда жіберілген қателік мына 0,100,000-нан 32-ден артпайды. Шамасынан артпайды. Абсолютті және шартты жинақтылық. Егер де қатар абсолют мүшелерінің абсолют шамаларының қосындысынан тұратын қатарды алатын болсақ, ол жинақты болса, онда таңбалары ауыспалы un қатары абсолютті жинақты қатар деп аталады. Кез келген абсолютті жинақты қатар жинақты болады. Мысалы үшін мынандай таңбалар ауыспалы қатарды алайық. Абсолютті жинақты, өйткені олардың қатардың мүшелерінің модулінен құрылған мына қатар жинақты болады. Егер де қатардың мүшелерінің абсолют шамаларынан құрылған қатар жинақсыз болса, онда жинақты қатар шартты жинақты қатар деп аталады.
өзі жинақты болып, мынау жинақсыз болса, сөйлеу сөзі шартты жинақты қатар болады. Бұл 8-ші мысалды қарастырайық. Мына берілген қатар шартты жинақты. Өйткені ол Лейбниц белгісі бойынша жинақты, ал мүшелерінің абсолют шамасы құрылған гармоникалық қатар жинақсыз. Жинақсыз.